Assalomu alaykum ömmet, tikeli efirde jañalıklar aldımen taŋdatpa. Алматы облысының Жібек жолы ауылында жол түсетін жер сатылып кеткен. Осының салдарынан тұрғындар қоршауда қалып отыр. Елімізде мұғалімдердің 28 миллиард теңге еңбек ақысы кешіктірілуде. Үкімет жалақы бір апта ішінде төленеді дейді. Мұнайлы өңірде су тапшы. Атырау облысы Мақат ауылында малға су табу қиындап барады. Қазір елде 350 мың тонна қант бар. Бұл жыл соңына дейін жетпеуі мүмкін. Сондықтан ел үкіметі өзге елдерден қант сұратып жатыр. Мұны сауда және интеграция министрі айтты. Бақыт Сұлтанов қант өндіруде әлемде Бразилияның, Үндістан және Вьетнамның жетекші елдері екенін мәлімдеді. Осыған дейін біздің тарап Үндістанмен келіссөз жүргізген екен. Алайда олар да қант тасымалдауға уақытша шектеу қойып тастаған. Сол себепті басқа елдермен келісімге келуге тура келіп тұр. Әлі шамамен 100 мың тоннаға жуық қант қажет. Бүгінгі күні өздеріңіздер білесіздер, Ресей тарапынан қантты және де басқа да тағамдарды шығаруға шектеулер қойылып отыр. Бұл мәселені біз Евразиялық экономикалық одақтың шеңберінде талқылап отырмыз және екі жақтық келіссөздерді де әрине шығарып отырмыз. Дегенмен осы шектеулер бар болғаннан кейін біз мына логистиканы өзгертіп басқа елдерден тартып отырмыз. Мысалы Индиядан, Вьетнам, Түркия, Египет және Бразилиядан алып келе жатырмыз. Ал Алматы базарларында жеміс-жидек бағасы шарықтап тұр. Тіпті ауа райы қолайлы Жетісу өңірінің өзінде де баға қымбат. Мамандар қымбатшылықтың түрлі себебін айтуда. Біреулері сатушылар бағаны негізсіз көтеріп отыр десе, енді бірі ортадағы делдалдарды кінәлейді. Тіпті қанттың тапшылығы да жеміс-жидек бағасына әсер етпей тұр. Тақырыпты біздің тілшілер зерттеп көрген еді. Жер жаннаты саналатын Жетісу өңірінде биылғы жаз жанға жайлы. Жауын шашын мол болғандықтан жасыл желектер жайқалып, жеміс ағаштары мол салған. Жылдағымен салыстырғанда түсім жақсы дейді шаруа қожалықтары. Бірақ жеміс-жидек бағасын ауыздықтау мүмкін болмай тұр. Барлық нәрсе нарыққа байланысты ғой. Нарық қалай болады бізде де сондай. Мына теретін адамдардың өзі де мысалы күнделікті жұмыскерлер күндігіне бір адам 7000-нан тереді. Бір адам 7000-нан терген кезде бізге ар жағында өзіміздің суымыздың ақшасы бар күнделікті. Теретін ақшамыз жаңағы бар, қалатын бір азынаулық. Содан кейін қымбат болатын содан. 3 жылдан бері жеміс-жидек сатып жан бағып жүрміз, бірақ үкіметтен ешқандай қолдау болмаған соң бағаны бізде арзандата алмаймыз дейді фермер. Ал мемлекеттен бөлінетін субсидия қарапайым қожалықтарға жете бермейді. Биыл қала тұрғындары тосап жасап компот іше алмайтын болдық. Өйткені жеміс-жидек қана емес, қанттың да бағасы қымбаттап кетті деп отыр. Қазір жеміс-жидектер қымбат. Варенье жабайды десек, малина аламыз. Малина алсақ қант қымбат деген сияқты. Барлық базарларда қымбат. Енді варенье жасау керек, компот жасау керек, қыс болса келе жатыр. Бәрі қымбат. Жазда болса да кішкене арзандатса болады ғой енді. Ал базардағы саудагерлердің де өз уәжі бар. Алтын Орданың өзінде қазір товар қымбат. Өйткені Алтын Орданың системасы былай: тележкеге бересің, машинаға бересің, кірген заезге бересің, погрузкаға еще бересің, оны әкеліп мына жерге түсіргенше жол кірейдің өзі қымбат. Оның үстіне биыл қант қымбат. Варенье деген нәрсе, компот деген нәрсеге елдер қиналып жатыр қазір. Биыл арзан нәрсе жоқ қой өзі, барлық зат қымбат болып тұр. Қазір қала базарларында таңқурай мен шиенің бағасы 2000 теңгенің үстінде, құлпынай да қымбат. Біз жемістерге 100 теңгеден артық қоса алмаймыз, өйткені алған тауарымызды бір күнде бітірмесек шіріп кетеді. Ал қанттың тапшылығына байланысты биыл жеміс-жидек алушылар азайып кетті деп отыр саудагерлер. Біз соңғы уақытта астық шаруашылығы мен көкөніске көбірек көңіл бөліп, жеміс-жидек жайына қалды. Нәтижесінде жидек өсірушілеріміз дами алмай отыр. Сондай-ақ бізде тұқым қорына қатысты да мәселелер бар. Қазір жидек ұрықтарын сырттан сатып аламыз. Осылардың барлығы бағаға әсер етеді. Қазақстан сауда кәсіпорындары қауымдастығы мамандарының айтуынша, біздегі жеміс-жидектердің басым көпшілігі Қырғызстан мен Өзбекстаннан әкелінеді екен. Жақсы қолдау жасаса, өзімізде де өсіруге болады. Ал әзірге базардағы бағаның арзандайтын түрі жоқ. Жандос Айтбайұлы, Валентин Лобанов, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.
Елде зейнетке шығу жасын азайту жайы талқыланып жатыр. Нақты шешім келесі жылы қабылданады. Бұған дейін премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов шахтерлардың құрметті еңбек демалысына шығу жасы азайтылуы мүмкін екендігін айтқан. Қазір вице-премьердің айтуынша азаматтардың барлық санаты бойынша нақты ұсыныстар келіп түсті. Бірақ жыл соңына дейін талқылаулар жүреді. Біз жыл соңына дейін әлеуметтік кодексті қабылдауымыз керек. Соның аясында бұл сұрақты талқылауға уақыт жетеді деп ойлаймын. Ұсыныстар келіп түсіп жатыр. Әзірге нақты шешім жоқ. Елімізге былтыр 24 миллиард доллар инвестиция тартылған. Бұл 2020 жылмен салыстырғанда 38%-ке көп. Үкімет отырысында Әлихан Смайылов осылай деді. Ал биылғы 5 айда елге 4,1 триллион теңге құйылған. Ағмыл облысы көш басында, одан соң Шымкент пен Алматы қалалары тұр. Шетелдік қаржыгерлер тау-кен, сауда және құрылыс саласына қызығушылық танытуда. Отырыста үкімет мүшелері жаңа инвестициялық саясат тұжырымдамасын бекітті. 2026 жылға дейін елге тартылатын шетелдік қаржы көлемі 25,5 миллиард долларға дейін ұлғайтылмақ. Жалпы 24,4 триллион теңгенің 765 жобасы жүзеге асырылады. Нәтижесінде елде 112 мың жаңа жұмыс орны құрылмақ. Қазіргі жағдайда біз осы позицияны нықтай түсіп, шетелдік инвестициялар үшін күресте белсенді қимылдауымыз керек. Және инвесторларға барынша оңтайлы жағдай жасауымыз қажет. Сондай-ақ, экономиканың шикізаттық емес секторларында инвестициялық жобаларды қаржыландыру көздерін кеңейту керек. Бүгін ұсынылып отырған инвестициялық саясат тұжырымдамасы экономиканы дамытудың және халықтың әл-ауқатын арттырудың драйверіне айналатын жаңа инвестициялық циклдің бастауы болу тиіс. Биыл жыл басында елде стресстік активтердің көлемі 2,3 триллион теңгеге жетті. Яғни бұл банк жүйесі активтерінің 6%. Бүгін Сенатта осы нарықты үйлестіру жөніндегі заң жобасы қабылданды. Қаржы нарығын дамыту және реттеу агенттігінің төрағасы Мәдина Әбілқасымованың айтуынша, 2017 жылдан банктердің қаржылық тұрақтылығын сақтау үшін тиісті бағдарлама жүзеге асырылған. Соңғы 5 жылда 1,4 триллион теңге көлемінде стресстік активтер есептен шығарылған. Бүгін сенаторлар сондай-ақ волонтерлік қызметті дамытуға арналған заң жобасында қабылдады. Қабылданған заң бірқатар қоғамдық қатынастарды реттейтін заңнаманы одан әрі жетілдіруге арналған. Атап айтқанда, азаматтардың қайырымдылық пен волонтерлікке жүйелі негізде қатысуын ынталандыру көзделген. Сондай-ақ осындай әлеуметтік пайдалы қызметпен айналысу мәдениетін дамыту үшін қолайлы құқықтық орта қалыптастырады. Сбербанк Қазақстанды Бәйтерек ұлттық холдингі сатып алады. Қазір келіссөздер жүргізіліп жатыр. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің төрағасы Мәдина Әбілқасымованың айтуынша, Сбербанк Россия санкциялық шектеулерге байланысты Қазақстандағы елшілес ұйымын сату туралы шешім қабылдаған. Мәміле бекітілсе, акциялардың 100%-ы сатып алушыға беріледі. Жаңа банктік лицензия қажет емес. Банк қазір жұмыс істеп тұр. Өтімді активтері оңтайлы несие портфелі бар. Бұл банк санкцияларға шырған болатын. Оған сай шетел валютасында операциялар жасай алмады. Оның шетелдік корреспонденттік банктердегі шоттары жабылып, жаңа қаржыландыруды тарту мүмкіндігі шектеулі болды. Осыған байланысты Сбербанк Россия өзінің еншілес банкін сатуға мәжбүр. Еліміздегі мұғалімдердің еңбек ақысы кешіктірілген. Оқу ағарту министрлігі жүргізген талдау барысында бірқатар өңірде 28 миллиард теңге көлеміндегі қаражаттың уақытылы аударылмаған анықталды. Вице-министр Ғани Бейсенбаев берешектің бір аптада түгел өтелетінін жеткізді. Еңбек демалысы мен ай сайынғы еңбек ақы жергілікті бюджет есебінен төленеді. Ал кешіктірудің басты себебі қаражаттың жетіспеушілігінен емес, керісінше жергілікті деңгейдегі жұмыстар мен рәсім мәселелеріне байланысты болған, дейді министрлік өкілдері. Әкімдіктердің жауабында жалпы мынау қаржыны аудару кезіндегі мынау ақшаның қозғалысы кезіндегі проблемалардың туындаған туралы осындай себептерін айтып отыр. Бірақ бұл мәселелерді ертерек анықтап, оны күнделікті жергілікті атқарушы органның бақылауда ұстап отыруының және ондай себептерге жол бермеуі тұрғысынан да біз қатаң ескертулер беріп отырмыз.
1-ші қазаннан бастап жедел тергеу қызметкерлерінің де жалақысы өседі. Бүгін бұл жайында Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан полициясының 30 жылдығына арналған жиында айтты. Мемлекет тарапынан мұндай қолдау үзілмейді деді президент. Тек құқық қорғау қызметкерлері ел қауіпсіздігінде қырағы болса жеткілікті. Ол үшін заңды белден басатын адамдардың тәртіп бұзуына жол бермей, халықтың сенімін қайтару қажет. Президент пен полицияның кездесуінен Гүлжан Марқабаева жалғайды. Ел тұрғындарын телефон алаяқтары титықтатып тұр, және олар үшін мұның түк қиындығы жоқ. Интернеттегі қосымшалар арқылы нөмірін өзгертеді, қоңырау шалады, алдайды, арбайды, ақшасын алады. Мұндай қоңыраудың 1 минуты 100 теңге тұрса, қазақстандықтар биылғы 5 айда телефон алаяқтарына 3 миллиард теңгеге алданған. Ішкі істер министрлігі мұндай қоңырауларды бұғаттайтын жүйе жасап шығарды. Бүгін президентке таныстырды. Система умеет выявлять данные звонки и до момента соединения их прерывать, блокировать. То есть сам звонок даже не дойдет до наших граждан. Среди граждан надо проводить разъяснительную работу в отношении мошенничества. Так точно. Они должны понимать, что звонят мошенники. Порой они даже не могут выговорить ни фамилии, ни название валюты нормально. Но, к сожалению, люди попадают. Осыдан 4 ай бұрын саланы тізгіндеген Марат Ахметжановтың айтуынша, сала өзгеріп жатыр. Басты міндет бюрократиядан арылу, халыққа жақындау, себебі біздің азаматтардың құқық қорғау жүйесіне деген сенімі әлі де төмен. Полиция өз жұмысын барынша ашық жүргізіп, халыққа жақын болуға тиіс. Бюрократиядан арылатын уақыт әлдеқашан жетті. Бұл саяси кесел халықпен тікелей жұмыс істеуге кедергі келтіреді. Тұрғындардың орынды сын ескертулерін дұрыс қабылдаған жөн. Олардың тиімді ұсыныстарын және бастамаларын мұқият қарау қажет. Құқық қорғау қызметінің қауіпі көп. Тәуелсіздік жылдары ішінде 815 сала қызметкері қаза тапса, 4,5 мыңнан астамы жараланды. Мемлекет саладағы сарбаздарды қолдап келді, қолдай да береді, деді президент. Менің тапсырмам бойынша осы жылдың 1-ші қазанынан бастап жедел тергеу қызметі қызметкерлерінің еңбек ақысы ұлғайтылатын болады. Біз полицейлердің құқықтық және әлеуметтік қорғалуын арттыру бойынша кешенді шаралар қабылдауды жалғастырамыз. Құқық қорғау органдарындағы жұмыс жастар үшін тартымды және беделді болуы, қоғамда мойындалу мен құрметке ие болуы маңызды. Біз ерекше көзге түскен полиция қызметкерлерін көтермелеуге, марапаттауға тиіспіз. Президент отандық полицияның алдында тұрған міндеттерді атады. Заңды белден басуға бейім адамдардың тәртіп бұзуына жол бермеу, ел ішін іріткі салатын жат идеологтардан арылту. Тағы бір маңызды міндет әйелдер мен балаларды зорлық-зомбылықтан қорғау. Менің тапсырмам бойынша биыл әйелдер мен балаларға кешенді қолдау көрсететін орталықтар құрылды. Бұл орталықтар қазір пилоттық режимде жұмыс жасап тұр. Жалпы бұл орталықтар тиімді жұмыс істеп жатыр. Мұндай орталықтарды бүкіл ел аумағында ашып, ауқымын кеңейту керек. Үкіметке және әкімдерге осы жұмысты қолға алуды тапсырамын. Біз аналар мен балалардың бақытты өмір сүруі үшін барлық жағдайды жасауымыз қажет. Құқық қорғау жүйесіндегі реформа жалғаса береді, деді бүгін президент. Жұмыс әдісі жаңа болғанмен міндет ескі. Отандық полиция елдің қорғаушысы болуға тиіс. Біз ерекше көзге түскен полиция қызметкерлерін марапаттауға тиіспіз, деген президент бүгін бірқатар қызметкерлерге мемлекеттік наградаларды табыс етті. Жамарқабаева, Алмас Омарғалиев, президент Телерадио кешені көмегімен қорытынды жаңалықтар. Бұйырса, Жетісу облысында құны 730,3 миллиард теңгеге теңгелетін өңдеу өнеркәсібі, минералды шикізатты өндіру және өңдеу саласы бойынша 24 жоба жүзеге асады. Бұл 3,5 мыңға жуық адамды жұмыспен қамтуға мүмкіндік береді. Бұдан бөлек өңірде ауыл шаруашылығы мен туризм саласы дамиды, жолдар жөнделеді. Бүгін президентке есеп берген Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев осылай деді. Мемлекет басшысы тұрғындардың әл-ауқатын арттыру маңызды екенін еске салып, елді мекендерді газбен қамтуды, өнеркәсіп пен шағын және орта бизнесті дамытуды, сондай-ақ кадр тапшылығын жоюды тапсырды. Жол мәселесі, инфраструктуралық мәселелер, су жүйелерін жаңарту, ауыл шаруашылық өнімдерін өңдеу, кәсіпорындардың санын көбейту, жұмыссыздықты азайту, туризм саласын дамыту, сонымен бірге шетелдік инвестиция тарту мәселелеріне басты назар аударылды. Алдымызда бірқатар жоспарлар бар. Сондықтан
алдагы 2-3 жылдын көлөмүндө Жетисуу облусунун деңгээлинде аткарылатын иш-чаралардын стратегиялык басым багыттары аныкталды. Батыс Казакстан облысында Шалкар көлүндө жоголган 8 жаштагы бала әлі іздестірліп жатыр. Үрмелі матраспен жүзіп жүрген баланы қатты жел көлдің ортасына алып кеткен. Соңынан немересін іздеуге атасы да шыққан, бірақ ол да із-түссіз жоғалған еді. Іздестіру жұмыстарына жергілікті құтқарушы жасақтар мен волонтерлар тартылған. Тікұшақпен іздеу барысында түнде көлдің қарсы бетіне жүзіп өткен 65 жаштағы атасы аман-есен табылды. Таңертеңнен іздестіру жұмыстары жалғастыруда 13 адам, 4 катер, 2 единица техника және туыстары барлығы іздестіріп жатыр. Осы уақытқа дейін ақпарат жоқ. Жыл басынан бастап қазіргі уақытта 3 адам суға батты, оның ішінде 1 оқушы. Биыл ArcelorMittal компаниясы зауыт техникасын жаңалауға 190 миллиард теңге бөледі. Қарағанды облысы әкімі Жеңіс Қасымбектің айтуынша 60 жылда құрал жабдық тозған. Сол себепті өңір басшылығы Алпауыт компанияға оларды ауыстыруды тапсырды. Естеріңізде болса, шамамен 2 апта бұрын зауыт ғимараттарының бірінде 4 жұмысшы қаза болып, біреуі жарақат алған. Қазір бұл іске қатысты тергеу жүріп жатыр. Былтыр төтенше жағдай министрлігінің департаменті, Қарағанды облысы бойынша департаменті осы мекемені тексеріп, жалпы осы ғимарат бойынша өзінің қағаздарын берген. Сол қағаздар бойынша бұл ғимаратта жұмыстарды өткізуге болмайды. Тек қана жөндеу жұмыстары. Мына болған жағдай жөндеу жұмыстарының кезінде болған жағдай. Бірақ қазір мына департаментте көптеген мәселелер, сұрақтар Арселорға бар. Қазір тергеу жұмыстары өткізіліп жатыр. Өздеріңіз жақсы білесіздер, 2 күн бұрын менің орынбасарым осы мәселе бойынша брифингті берген. Полиция 2 адамды қазір ұстады. Олар екеуі де жоғары лауазымда жұмыс істейтін Арселорда азаматтар. Атырау облысына қарасты Мақат ауданының шаруалары төрт түлікке су таппай қиналып келеді. Мұнайлы Мақат атанған аймақ кенге бай болғанымен ауыл шаруашылығын өркендетуге қолайсыз. Өзен көлі жоқ өңірде тіршілік нәрі құбырмен тасымалданады. Ал малға арналған құдықтар күн ысыған кезде ашып кетеді екен. Бірақ ата кәсіппен қол үзгісі келмеген ауыл азаматтары мемлекеттен қолдау күтеді. Білеулі құдық, қырық құдық, бел құдық, ащы құдық. Мақат ауданындағы малшылар осындай құдықтарды сағалайды. Өзен көлдерден жырақ өңірде мал үшін су көздерін табу қашанда күрделі мәселе. Оның үстіне соңғы 5-6 жыл қатарынан келген құрғақшылық артезиан құдықтарының өзін кенезесін кептіріп тастаған. Қандай қасса да су шықпайды бұл жерден. Тек қана жазтырымғы мезгілдерде ғана аздалап қана аздап су аласың. Ол енді осыдан үйелде уже ашып кетеді. Мал шәлмей қалады су. Сосын малға су тасимыз. Мен біздің ең үлкен проблемамыз осы. Шынында да шаруалардың сөзінің жаны бар. Мысалы, қазір астауға келіп тұрған түйелердің ірісінің өзі 120-150 литрге дейін су ішеді екен. Сонда ойлап қарасақ, осы арада 300-дей ірі қара мал болса, оған су шақ келмейтіні сөзсіз. Малшылардың үміт ететіні Атырау Мақат ауыз су құбыры, бірақ оған қол жеткізу мүмкін емес. Рұқсат алғанның өзінде мал иесі үшін өте қымбатқа шығады, ал әкімдіктен көмек жоқ. Шаруагерлер Атырау су арнасына қарасты линиядан су алу жөнінде біздерге ұсыныс пікір білдірген, бірақ ол линияны тартып беруге қазір қолданыста мемлекеттік бағдарламалардан қаражат көзін қарастыру мүмкін емес. Облыс шаруаларының мұқтажын бүтіндеп жүрген республикалық шопан ата бірлестігі биыл мақаттықтардың мәселесін республика үкіметіне ұсыныпты. Әзірге жобасы жасақталғанымен оны шаруалардың қашанға дейін күтетіні беймәлім. 110 метр, 300 метрге дейін теренге су шығарып, оны егер де сол жерден ащы су шығатын болса, онда тұшытатын құрылғылар алу жөнінде, оған да субсидия қарау жөнінде. Осы мәселелермен келгенде су мәселесі шешіліп кететінге ұқсайды. Мақат ауданының тұрғындары соңғы жылдары мал шаруашылығына ден қойып келеді. Бұған дейін ауданда 20 шаруа қожалығы болса, биыл тағы 20-дан астам кәсіпкер мемлекеттің қолдауымен жеңілдетілген несие алып, мал басын көбейтуге ниет етіпті. Егер су мәселесі шешілсе, мақаттықтар да ата кәсіпті жандандырары анық. Арыстанбек кенже, Амантай Матенов, қорытынды жаңалықтар, Атырау облысы, Мақат ауданынан. Қызылорда облысы Шиелі ауданының 3 елді мекеніне саяқ шегіртке жауды. Осы орай шаруашылықтар зиянкестерге қарсы дәрі шашу жұмыстарын жүргізді. Жалпы биыл Шиелі ауданы бойынша 30 мың гектардай жер зерттеліп, 4600 гектары саяқ шегірткеге қарсы химиялық өңдеуден өтті.
Сонымен қатар шаруашылық құрылымдардың 5000 гектардай жеріне зиянкестерге қарсы препараттар себілді. Мұнан бөлек аса қауіпті азиялық шегірткеге қарсы шаралар да жоспарлы түрде жалғасуда. Бұл ретте аудан бойынша 12440 гектардан астам жер залалсыздандырылған. 5000 еңбекші және осы кент орталығынан жаңа бұлтты дауыл келіп, соның арнайы табиғи құбылыстың әсерінен болған. Біз дер кезінде жексенбі күні жаңағы олау мекемелермен бірігіп, жаңа өзі өңдедік, ешқандай да не болған жоқ, егінге залалын тигізген жоқ. Алматы облысы Қарасай ауданына қарасты Жібек жол ауылында карта бойынша жол салынуы тиіс учаскелер жеке меншікке сатылып кеткен. Соның салдарынан тұрғындар орталық көшеге қатынай алмай тұйық аумақта қалып қойған. Аралда қалғандай болған оларға жедел жәрдем де өрт сөндіру көліктері де жете алмайды. Ауыл халқының бұдан өзге де шағымы шаш етектен. Наразы тұрғындармен тілшіміз Гүлжан Көленқызы тілдесіп қайтты. Бұрынғы шамалған станциясы қазіргі Жібек жол ауылы тұрғындарының зары темір жол өткелінен басталады. Күнде қалаға жұмысқа қатынайтын олар 1,5-2 сағаттап кептелісте тұруға мәжбүр. 2019 жылы осы өткелде тұрып қалған автобусты пойыз қағып, қайғылы жағдай болған еді. Содан кейін жаяу жүргіншілерге арналған өткел жасалды. Ал көліктер үшін айналма жол салынады деп айтылған. Алайда жағдай әлі сол қалпында. 2000 жылдан осы жерге. Әлі осы тұрсыны. Осы жер жөнделсе жақсы болар еді. Қазір қарап тұрса халықтың бәрі осы бірақ жолдан жүріп жатыр. Көлік те осы жолдан жүріп жатыр. Это каждый день такая песня. Мы стоим здесь по полтора, по два часа. Вот на такой жаре. 27 мың халқы бар Жібек жол ауылында жол мен жарық мәселесі әлі күнге шешімін таппай келеді. Кейінгі 15 жылда салынған үйлердің балаларына мектепке бару мұң. Көктем күзде жарым жолда батпаққа батып қалады. Ең сорақысы карта бойынша жол салынуы тиіс учаскелер жекеменшікке сатылып кеткен. Нәтижесінде Нұрлы мен Бәйтерек көшелерінің тұрғындары орталық көшеге шыға алмай тұйықта қалып қойған. Ал ауылдағы электр энергиясының әлсіздігінен 21 ғасырда өмір сүріп отырсақ та тұрмыстық техниканың қызығын көре алмай келеміз дейді тұрғындар. Біреудің үйінің үстіне өтіп отырмыз қазіргі таңда. Ертең күні ол кісі ворота салып, забор салып тастаса, бізге Таң көшесіне вообще жол жоқ. Нұрлы көшесінің тұрғынымын, жасамайды. Тек документально жасап қойыпты. Интернет, жол, су, газдың бәрін документально. А дәлел ретінде жоқ. Әкімдердің бәрі ауысып жатыр. Біз әкім дегенді көргеніміз жоқ қазір. 3 жыл болды сайланғанына. Біз әкім дегенді танымаймыз. Жібек жолы ауылдық округінің әкімі Алпамыс Айдаровты бізде жұмыс орнынан таппадық. Тек телефонмен тілдесудің сәті түсті. Таң Байтерек көшелері меншік иесімен қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол кісінің жаңа жерін ауыстырып беру бойынша мәселелер көтеріліп, қазіргі таңда ол осы бір екі аптаның шамасында шешімін табады деп күтіп отырмыз. Ол жолдар ашылады. Таң, Нұрлы, Байтерек, Нажанды, Баласаз, Тегістік деген көшелер бәрі жаңағы бәрінің көшелерінің бюджеттік өтінімдері берілген, сметалары жасалған, енді ақша бергендігіне байланысты біз осы көшелерді жасап береміз. Былтыр Жібек жол ауылдық округіне 3 жаңа қосалқы электр станциясы салынған. Енді оны Алатау жарықтың меншігіне беру жұмыстары жүргізілуде. Әкімнің айтуынша, электр қуатының мәселесі 2 айда шешімін табады. Айтпақшы, әкім темір жол өткеліндегі кептелісте келмеске кетеді деп сендірді. Жыл соңында айналма жол қолданысқа беріледі екен. Гүлжан Көленқызы, Эдуард Кон, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысы. Ал Ақтөбенің қақ ортасында орналасқан екі бірдей жол үсті өткелін арбаға таңылған адамдар қолдана алмай отыр. Себебі оларға арналған көтеріп түсіру жедел сатысы әлдеқашан істен шыққан. Ал қажетті қосалқы бөлшек шетелде жасалатындықтан қазір елге жеткізу қиындай түсіпті. Дегенмен мүмкіндігі шектеулі жандар бұл мәселенің туындағанына бірнеше жыл болғанын айтып отыр. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы тарқатады. Дастан Ниязовтың жол үсті өткелмен жүрмегеніне бірнеше жыл болған. Бұл арбаға таңылған азамат үшін оңай болмай тұр. Салдарынан көшенің арғы бетінде тұратын тумаларымен достарына жету өзгенің көмегінсіз мүмкін емес. Мына 9 этажкеде үлкен апам тұрады. Бара қояйын деп өткім келеді мысалы. Апамаларым келеді. Келесің қиналып қаласың. Амалсыздан ана светофорға бару керек. Ол светофорға барып арғы бетке өтудің өзі бір жоқ дегенде бір 20-30 минут өтеді.
Kala ortasındağı Aliya Moldağulova dağılı boyunda salıngan 2-1'de jer üstü ötkeli 3 yıl borun payda boldı. Kölük karkının joğarı jolda, jayaudun kaupsizdiğin kamtaması etuge bağıtılgan nısanga bücettin 120 milyon tengeden astam karşısı karastırılgan. Alayda ötkel paydalanuğa berilgeli, mümkündüğü şektiyolu jandar jaratıp kızıgın görmepti. Birindegi jedil saatsi alğashkıda jımmıs tip kiyin toxtap kalsa, ikincisinde mülde iske kosılmağan görünet. Ötkeldegi lifttin hazırga körünse osunday, kuterip sürgü arlağan kurulgulardın əlde qaşan isten şıkkanda bayqalat. Elektr sımdarda özülüp kalgan tipti mında köpten beri tazalık jımmısının şürmegeni görünüp tur. Белгиле болгондой, арбага таңылган адамдарга арналган жедел сатынын ичиндеги курулгулар колду болгон, бирок кашан орлонганын эч ким накты айта албайт. Себеби өткөл ичинде де, сыртында да бейне камера жок. Типти болгон дейин нысанды күтүп устагы кай уюмдун жоопту болганы белгисиз. Бул туруп калган объекти, энди өздөрүңүз билесиздер, кээбир заттардын кайсы жетсет, кайсы жетишпейтин кичине аныктоо кыйындау болду. Сонтан азыр биздер дефектный акт жасадык, эмне керек экенин аныктадык, керек материалдарды чыгардык. Өткелдеги жедел сатыны жөндөө үчүн Беларусь элинен кошалка бөлшектер алынбак. Алайда онун кашан келери белгисиз. Себеби алемде калыптасган геосаясий жагдайга байланышты бир ай мурун берилген тапшырыш али кешигип жатыр. Дегенмен шенеуниктер бул маселенин таяу айларда чечилетинине үмүттү. Типти жедел сатыны колдонатындар үчүн жаңа жүйө енгизбек ойдо. Нактуу бул 15 номинован запчасть керек болуп турду. Арлыкке. Соон бир заказ бердик. Ар дивне бир кордун ичине бейнекамералар коёбуз. Урлама үчүн сосын карайтын адамдар болот онун берин. Инвалидтерге специально арналган карчылыктар болот. Тихана инвалидтер калесичтер болот, неси шакыралат сол лифтте. Солар тихана колдо алынат. Жол үстү өткөлүндөгү жагдай мүмкүндүгү шектүүлүү жандар үчүн калада бар жалгыз маселе эмес. Алардын кедергисиз козголуу үчүн ал талай жумуштар аткарылуу керек. Анурбек Мырзатайулу, Айнадем Молдабеков, Актөбе коортунда жаңалыктар. Туристтик маусум басталгалы Балкаш көлүнө агылып жаткан адам санында шек жок. Бирок сол миңдаган жыйхангезди кабылдайтын демалыш орундары калада жеткиликсиз. Оларды көптөп салууга негедерги? Элимиздеги эң үздүк 10 туристтик аймакка энетин Балкаш өңүрү неге дамымай отур? Аймактагы тилшибиз Ардақ Асылханұлы аныктап көрдү. Балкаш каласында туристтик маусум бар болганы 2,5 айга созулат. Сол аралыкта Көкшөкөлгө шомулууга элимиздің әр түкпірінен шамамен 80 мың адам келеді екен. Бірақ өңірде оларды қабылдайтын демалыс орындары жеткіліксіз. Қазіргі күні көл жағалауында барлығы 50-ге жуық демалыс орны болса, соның тек 10-ы ғана Балқаш қаласында орналасқан. Бір мезгілде 10 мың адамды қабылдай алады, бірақ бұл өте аз. Ең сорақысы бәсеке болмаған соң кәсіпкерлер бағаны да шарықтатып жіберген. Если честно, какие здесь цены нет. Шынымды айтсам, бұл жерде бәрі қымбат. Кішкентай ғана кекстің өзі 2000 теңге тұрады. Масқара ғой. Мұндағы демалыс орындарының көпшілігінің бағасы қызмет көрсету сапасына сәйкес келмейді. Бірақ таңдау аз болған соң амал жоқ, барына тоқтаймыз. Туристік нысандарда ашқысы келетін кәсіпкерлер аз емес. Тек атқарушы билік соған мүмкіндік берсе дейді олар. Пригороде города Балқаш. Балқаш қаласының маңына көл жағалауына кәріз бен су жүйесін электр желісін тартып берсе деген тілегіміз бар. Демалыс орындарын салғымыз келеді, бірақ инфрақұрылым жоқ. Ал сұраныс өте көп. Туризмді дамыту үшін қызмет көрсету сапасын лайық деңгейге көтеруіміз керек. Қала басшысының айтуынша, туристерді түгел қамту үшін әлі кем дегенде 40 демалыс орны керек. Осы мақсатта биыл көл жағалауындағы 2,5 шақырым жердің инженерлік инфрақұрылымы ретке келтірілген. Бет шығанағы деп аталатын бұл алаңда келешекте бірнеше нысан салынбақ. Қаламыздағы жағалау 2,5 километрдей. Осы инфрақұрылым жағынан толық қамтамасыз етеміз. Шілде айында біз осы құрылысты бітіріп, әрі қарай жер аукциондарға назар аударамыз. Жалпы біздің жоспарымызға сәйкес потенциалдық 14 инвесторларға арнайы жер телімдерді осы мақсатымен бөліп, жер аукциондарды біз бастайтын боламыз. Алайда Балқаш көлінің жағалауында әлі де 20 шақырым жер бос жатыр екен. Ол аумаққа су мен тоқ жүйесі әлде қашан тартылу керек еді, бірақ 2 жылғы пандемия салдарынан жұмыс тұралып қалған. Қазір жоба қайта қолға алынып, жобалау сметалық құжаттары дайындалып жатыр. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зұлпықар, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Енді спорт жаңалықтарына кезек берсек. Маусымды
Елордада халықаралық олимпиада күні аталып өтті. Триатлон саябағында өткен мерекелік шара аясында қала тұрғындары мен қонақтары 3-3 баскетбол, тегбол және үстел теннисі секілді ойындарға қатысып, әртүрлі жастағы балалар ұсынған. Дзюдо мен таеквондо секілді спорт түрлерінен көрсетілім жекпе-жектерінің куәсі болды. Сондай-ақ бокстан 2012 жылғы Лондон олимпиадасының чемпионы Серік Сәпиев, әйелдер күресінен 3 дүркін олимпиада жүлдегері Гюзель Манюрова, шорт-тректен Қазақстан құрамасының капитаны Абзал Ажғалиев, Рио олимпиадасының күміс жүлдегері Василий Левит, бокстан әлем және Азия чемпионы Мерей Ақшалов сынды спорт саңлақтары шеберлік сабақтарын өткізіп, шараға қатысушыларға естен кетпес әсер сыйлады. Қазақ спорты жасасын, үлкен биіктен көріне берсін, үлкен чемпиондар шықсын. Жыл сайын маусымның 23-ші жұлдызында бүкіл әлемде аталып өтетін халықаралық олимпиада күні біздің елде 29-ші рет тойлануда. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың биылғы жылды балалар жылы деп жариялағанын негізге ала отырып, бүгінгі шараны ұйымдастырушылар да балалар спортына баса мән бергені байқалады. Олимпийский чемпиондар бәрі келіп жатыр осында. Олимпиада ойындары, әлем чемпиондары осы жерде балалармен сөйлесіп, сұхбаттасып, балаларға бір мотивация беріп деген сияқты. Өте жақсы мероприятие, бұл жыл сайын өтеді. Біз жыл сайын келеміз. Кәсіби спортшылардың мұндай шараларда жаппай бой көрсетуі де өскелең ұрпақты салауатты өмірге шақырып, бұқаралық спорттың дамуына үлес қосатыны анық. Осымен хабарымыз аяқталды.